Бүгін кешкісін Түркістан облысының Отырар ауданында 11 адам суға кетті. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша, қайғылы жағдай Шәуілдір Көксарай бағытындағы Сырдария өзенінен өтетін көпір маңында болған. Өзен жағасына шомылуға барған 20 адамның 11-і суға түсуге арналмаған жерде суға батып кеткен. Белгілісі, шомылуға барғандардың 13-і ересек, 8-і жасөспірім. Қазіргі уақытта 8 адамның денесі табылып, жағаға шығарылды. Іздеу жұмыстары жалғасуда. Облыстық төтенше жағдайлар департаментіне жедел штаб құрылып, қауырт желі жұмыс істеуде. Оқиға орнына 144 адам, 16 техника, 6 жүзу құралы және дрон жұмылдырылды. 21 тамыз күні сағат 17:40-та төтенше жағдайлар департаментіне Отырар ауданы Көксарай елді мекеніндегі Сырдария өзенінің бойында 4 отбасыдан құралған 20 адамның демалу барысында адамдардың суға кеткендігі туралы ақпарат түсті. Төтенше жағдай орын алған орында келген кезде 20 демалушылардың 11-і суға батып кеткендігі анықталды. Қазіргі таңда 6 адамның денесі табылып, жағаға шығарылды. 5 адамның денесін іздестіру жұмыстары жалғасын табуда.